Алматылық келіншек 980 мың теңге тауып алып, оны иесіне қайтарып берді. Ақша иесі адал жанға алғысын айтты. Ал қазақстандық блогер, журналист Дәулет Дәулетай оның 3 айлық пәтер ақысын төлеп берген. Айман мен Салтанаттың оқиғасын кәсіпкер блогер Дәулет баяндап берді. Оқиға Алматы қаласы Қалқаман ықшамауданында орын алған. Салтанат есімді келіншек күйеуімен бірге Каспи банкоматынан 15 мың теңге шешіп алмақ болады. Банкомат 15 мың теңгенің орнына бір бум ақша шығарған. Оны үйіне келіп санағанда 989 мың теңге шығады. Бірден Каспи банкке хабарласады, алайда банктен ешқандай хабар болмайды. Осыдан соң Дәулеттен көмек сұрайды. Дәулет болса желіде ақша иесіне іздеу салады. Ал ақшадан айырылып қалған Айман есімді келіншек, оның жолдасы өз шотынан 1 миллион теңге шешіп алып, әйеліне аудармақ болады. 10 мың теңге мен 1000 теңгелік номиналды банкомат қабылдамай, қалған 989 мың теңгені жұтып қалады. Банкоматқа келген Салтанат ақша шешіп алмақ болғанда, банкомат алдыңғы 989 мың теңгені шығарып берген. Айман жел арқылы тараған хабарды көріп, дереу хабарласады. Нақты меген жайымен түбіртектерін көрсеткен соң, оның ақша есе екені анықталды. Осыдан соң Салтанат пен Айман кездесіп, ақшаларын қайтарысты. Айман мен жолдасы адал жандарға алғысын айтты. Бұған себеп болған Дәулетке де рахметін айтты. Ал Дәулет Дәулетай өз атынан Салтанаттың 3 айлық пәтер ақысын төлеп берді. Дәулеттің айтуынша, Айман жақында көп балалы ана атанады. Жақында ұл баланы өмірге келмек, ал Салтанат жолдасымен пәтер жалдап тұрады. Салтанаттың адалдығына жеке басым рахмет айтып, өз атымнан 3 айлық үйдің арендасын төлеп беремін. Менен де сыйлық болсын. Адалдықтың арқан ұзын. Адал, шыншыл оқырмандарым жасасын деп Дәулет Төлеубай әлеуметтік желісінде жазды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.